Кумбатта көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде 5-ші қазан, бүкіл әлемді ұстаздар күні өтеп аталуда. Сол себептен бүгін бізде эфирде өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының Шығыс Қазақстан облысы бойынша аға оқытушысы, тарих ғылымдарының магистрі, Астана қаласы бойынша білім өркениеті ұлттық инновациялық ғылыми зерттеу орталығының мүшесі және де педагогикалық идеялар панорамасы байқауының облыстық кезеңінің бірінші жүлдегері болып табылатын Ислямова Ажар Амановна. Қайырлы таң, ең алдымен бүгінгі сіздің төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме дегім келеді. Жалпы мен өз сөзімді ұлт ұстаз, алаштың қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсыновтың сөзімен бастағым келеді. Мектептің жаны мұғалім дейді. Яғни мектепте мұғалім өзінің білімін, тәрбиесін оқушылардың бойына жақсы сіңдіретін болса, сол мектептен білімді ұрпақ шығады дейді. Міне орта ғасыр бойы, бұл бір ғасыр болса да айтып кеткен сөз бүгінгі күн тәртібінен өткен жоқ. Сондықтан да отанымыздың миллиондаған білім мен тәрбиесін сусындатып жүрген ұстаздарды төл мерекесімен мен де құттықтаймын. Жақсы, рахмет. Олай болса енді бірден сұхбатымызға көшсек, осы жалпы ұстаздық жолды таңдауыңыздың себебі және жалпы осы жолға қалай түсіңіз, сол жайлы әңгімелеп берсеңіз. Жалпы мен бұл мамандықты, ұстаздықты қоршаған ортама байланысты деп ойлаймын. Өйткені себебі мен өзім 500 өтілі бар, педагогикалық стажы бар, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мұғалімі, қазақ КСРО озық мұғалімі Асқар Ислямовтың династияның үшінші буын немересі болып келемін. Яғни айтады ғой, ауылда сыйлы қарияң болса, жазып кеткен хатпен тең деп, бірінші осы деп ойлаймын. Екіншіден мен мықты ұстаздардан тәлім білім алдым. Оның мен бақыттымын деп ойлаймын, өйткені мен мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақтың хан апасы Қанипа Бітібаева Омарғали қызының авторлық сыныбынан жаңағы Жамбыл гимназиясы атындағы дарынды балаларға арналған мектептің түлегімін, сол кісінің оқушысымын. Енді ең алғаш сол Жамбыл гимназиясына Қанипа Бітібаеваның сыныбына кірген кезде сол кісінің айтқан сөзі мына: Ажар, менің аяулы ұстаздарым Асқар аға мен Нағима апайдың жаңағы немересі, текті жердің ұрпағы, бұл баланы мен қалай сыйлайсыңдар, жақсы көресіңдер, бұл баланы да солай сыйлап жақсы көріңдер деп айтқан сөзі әлі күнге дейін құлағымнан кеткен жоқ. Және де ол кісі бізге біліммен қатар адамзаттың бойындағы абай адамның толық ілімін біздің қанымызға сіңіріп берді. Өйткені ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда ғана сен толық адам боласың деп бізге тәлім тәрбие берген мықты ұстаздардың бірі осы деп ойлаймын. Одан кейін сол мектепте жаңағы дарынды балалар гимназиясында оқып жүрген кезде ең алғаш ғылыми жоба проектінің бірінші орын жүлдегі республика көлемінде бірінші орын алған. Сол кезде бізде жаңағы министр, білім ғылым министрі Жақсыбек Күлекеевтің грантын бүкіл жаңағы Қазақстанның шет осы университеттерінен грант жеңіп алған болатынмын. Міне мен осылай қоршаған ортам маған әсер етті деп ойлаймын. Және де осы ұстаздық ұлық емес, ұлы қызмет деп Бауыржан Момышұлының айтқан өсиетіне көзім жетті. Яғни маған қоршаған ортам әсер етті. Тамаша. Ал енді жалпы осы ұстаздық жолыңызда өзіңіздің қандай да бір ұстанатын ұстанымыңыз бар ма? Иә, адамзаттың бір асыл қасиеті білімділік, ол біліктілік, үнемі тоқтамай алға қарай ұмтылу. Дүниеде мынандай бір асыл сөздер бар ғой: атылған оқ, айтылған сөз және өткен күн оралмайды деп. Міне сондықтан да бүгінгі менің жемісім, кемелім ол менің болашағым. Сондықтан да осы жаңағы ұстанымдарды мен ұстаймын өн бойымда.
Ал осы жанағы сіз көптеген жанаға айтып өттіңіз, өзіңіздің ұстаздық жолыңыздағы жанағы тамаша сәттеріңізді сол кезде өзіңізге қандай да бір қиындық тудырған, немесе қиналған жанағы қажыған кезде сізге жалпы не демеу болады осы ұстаздық жолыңызда? Енді мен жаңа айттым ғой, династияның үшінші буыным деп, мен атам Асқар Исламовтың өзінің өсиет көп сөздері, асыл сөздері күнделікті менің күнделік дәптерім сияқты көз алдымда жатады. Сондықтан да сол кісінің бір айтқаны бар, жазып кеткен, қиындық дейді, бақытсыздық тағдырдың алдында дейді, ашатын бір есік тұрады дейді. Сол есікті дер кезінде кілтпен ашалуын керексің дейді. Қанша жерден сен қиналсаң да, қиындық сәттер алдыңнан шықса да дейді, бойымай бірінші өзіңді жеңе білуің керексің дейді. Егер де сен өзіңді жеңе білетін болсаң, онда сен қиындық тудырған тағдырды да жеңіп кетесің деп айтқан. Және осы қағидатты мен ұстанам. Керемет, жалпы ұстаздық барысында ғана емес, өмір бойы осы жаңағы ұстанымды ұстануға болады деген расымен. Ал енді сіздің жалпы осы маман ретінде жас мамандарға қандай да бір өзіңіздің өсиетіңізді, немесе қандай да бір жаңағы айтар бір қағидаттарыңыз бар шығар мүмкін? Енді кез келген мамандық иесі ол үздіксіз тоқтамау керек. Біз енді біліктілікті арттыру институтында, кәсіби даму институтында жұмыс жасағандықтан, біздің алдымызда қаншама педагог шебері де келеді, жас маманы да келеді, зерттеушісі де келеді. Сонда мен айтам, шебер зерттеуші мұғалім, сіздер мен шебермін деп тоқта қалуға болмайды, сіздер тоқырауға ұшырайсыздар. Үнемі ізденісте болуларыңыз керексіздер. Ертеңгі міне келіп жатқан педагог жас маманға тәлім тәрбие берулеріңіз керексіздер. Яғни сапалы білім беру. Ал сапалы білім беру дегеніміз не? Сапалы білім беру деген ол мұғалімнің бойында жүретін білікті, білімді, шеберлігі. Яғни ал ол сол шеберлікті кім арттырады? Әрине, Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сөзі бар ғой, жолдауда айтқан, біліктілікті арттыру институттары дейді. Сондықтан да ұстаздық ол қасиет, ал мұғалімдік ол маман. Сондықтан да табиғатпен дарып келе жатқан құдіретті қасиетті сен шын жүрегіңмен, адамгершілігіңмен, ұлттық құндылықтарыңмен, жалпы құндылықтың өзі бірнеше түрге бөледі, жалпы адамзаттық құндылық, тәрбие құндылықтарды, егер де сен сол жаныңмен сүйіп, мына жүрегіңмен оқушыға беретін болсаң, міне сонда ғана сен нағыз маман иесі деп айтам. Сондықтан да біз мына біліктілікті арттыру институтында кез келген маманға мен айтам, сіздер тұтастай білім берулеріңіз керексіздер. Мен формула шығарып беремін. Ал тұтастай білім деген не? Ол жаңағы сыртқы білім мен ішкі білімді бірге қосу. Сонда тең болады, тұтастай білім береді екен. Ал сыртқы білім деген не деймін мен мұғалімдерге айтам? Ол жаңағы өздерінің ұзақ мерзімді жоспарда, қысқа мерзімді жоспар, ол әдебиет, ол оқушының бойындағы білім беру. Ал ішкі білім деген не? Ішкі білім деген ол тәрбие, ол құндылық, ол даналықты ояту деп. Міне сонда ғана сіздер 1:45 минуттың бойында, оқушының бойында тұтастай білім бересіздер деп. Яғни айтады ғой ана, Әл-Фарабидің сөзі бар ғой жақсы, тәрбиесіз берген білім адамзаттың қашауы деп. Сондықтан да үнемі үздіксіз, яғни өзін өзі ары қарай дамытып отыру керек. Бір жерде тоқтап қалуы керек. Мамандықты шын сүю керек. Сонда ғана сен өзіңе не құнды, не қажет екенін түсіне аласың. Тамаша, рахмет сізге осындай керемет сұхбатыңыз үшін. Тағы да бір мәрте бүгінгі төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Еңбегіңіздің жемісін әрдайым көріп жүріңіз. Құрметті көрермендер, ал сіздердің назарларыңызға қазір біз бейнеролик ұсынамыз.